Үлкен үй. Ол атадан балаға мирас болып келе жатқан үй. Асыларына телеарнасының төл өнімі көрермен көңілінен шығып, өз аудиториясын тауып үлгерді осы уақытқа дейін. Арағазым рап айлар салып, көпшілік ұнатқан көркем сериалдың екінші маусымын да түсіру жұмыстары аяқталды. Сериалдың әлеуметтік желідегі және арнадағы аяқ алысына қарап, халықтың жүрек қылын дәл басып, керек кезінде экранға шыққан туынды деуімізге болатын шығар. Отан неден басталады? Отбасынан басталады. Бұл тұрғыда сериалдың көрсетіп отырғаны бір отбасының төңірегінде өрбітіліп отырған оқиғалар. Сол отбасын көрсету арқылы бүгінгі біздің қазақи ортадағы болып жатқан көптеген мәселелер ашылады. Әр фильмнің тақырыбы әр қалай. Баланың әкесіне деген құрметі, анасына деген құрметі, келіннің енесіне деген құрметі. Сол сияқты ақырындап өз рольдарын өздері шатастырып жатқан заманда осындай бір тәрбиелік мәнге толы үлкен үй сияқты телехикаялардың қажет екені анық. Және де бұндай жобаларды құптау керек деп есептеймін. Енді оңтүстік өлкенің оюлы табиғатында таспаланып жатқан отандық үлкен үй телесериалының қалай түсірілгеніне тоқталып өтейік. Қазақ қоғамы түрлі себептермен қол үзіп қалған отбасылық әлеуметтік құндылықтарды қайта дәріптеуші туынды. Ақиқатты айғайламай, әзілмен жеткізуді мақсат тұтқан, қазіргі рейтинг қуалаған заманның ешкімге еліктемей-ақ өз көрерменіне ерекшелік ұсынған сериал. Қазіргі кезде кейбір сериалдарды қарап отсаң, бір отбасылық сериал сияқты болып көрінеді, бірақ арасында анайы нәрселер жүреді, бір кішкене бір әттеген әйелдер жүреді. Бірақ бұл фильмде кез келген жасқа арналған деп айта аламын. Отбасымен бірігіп отырып, бала шағасымен отырып, қазір өз бала шағамен бірігіп көретін күні қалмады өз. Машинамызды бұзып қойса не істейсіз? Бұзбайды, бұзбайды. Ол көрші. Көршіге көмектесуіміз керек. Көршінің хақысы Тәңірдің ақысы деген. Баяғыда ел болам десең, бесігін түзе десе, қазір ел болам десең, экранын түзе дейтін керемет сөздерді оқып жатырмыз. Шындай-ақ осы экранды түзейтіндей, халыққа тәлім, тәрбие беретіндей осы Асыларынаның үлкен үй деген киносының сондай халыққа пайдасы бар. Сондай рухани білім беретін, күш беретін киноның басты рөлін сомдағанына мен шын жүректен бақыттымын. Шыны керек қай пейілме өз әзіл деп айтамын, Құдай қай қылығымды ұнатып маған нәсіп қыл деген осындай рөлдерді. Ырзам, керемет. Үлкен үй деген аты айтып тұрғандай барлық оқиға іргелі үлкен отбасының қара шаңырағында болып жатыр. Қарапайым ғана ел қатарлы тіршілік кешіп жатқан отбасының өмірі бәріміздің өмірімізге ұқсас картина. Бірақ осы отбасының өмірі арқылы қоғамды тәрбиелей алуы, оған ой сала білуі түсірілім тобының да Асыларына басшылығының да ең негізгі мақсаты болғаны түсінікті. Демде бітіп қалды ма деп отырмыз, сағатымыз 3-4 болса да сондай махаббатпен жұмыс істеп жатыр. Мен кеше ғана бастап кет, анау көз қорқақ қол батыр демекші, ана сценарийларды көріп, мәссаған бүгін әлі 2 сәуір, әлі 30-дан қалай болады демек, әнімін бітейін деп жатыр. Әрине қимаймыз, бірақ қызықты сондай бір өміріміздегі тарихи күндер болып жатыр деп есептеймін. Иә, бірінші сезоннан кейін бұл сериалдың жалғасатыны түсінікті еді. Себебі үлкен үй әрбір қарапайым көрерменнің жан дүниесімен үйлесе кетер формат болатын. Сондықтан екінші сезонда сериалдың стилі мен форматын одан да қызықты ете түсу жоспарда тұрды. В этом фильме я видел, что идет какие-то приколы, смешные ситуации, но в конце идет такой большой смысл фильма, то, что ты в конце думаешь, ох, действительно, оказывается, вот это обучающий фильм, можно сказать. Еркіннің еркін жұмыс істеуіне әсер еткен ең негізгі факторға тоқталайық. Ол заманауи техника.
Қазіргі кино әлемінің ең негізгі жетістігі де осыған байланысты. Түрлі фотоаппараттарға да сериал түсіріп жатқан заманда еркін пайдаланған техниканың әрине артықшылығы бар еді. В этот раз в сериале использовали новые камеры. Для меня лично, я первый раз с ними работаю, это камеры вот Blackmagic курса, новый формат. Ну, вообще сериал мы снимали в новом формате, широкоформатном. Новые камеры, новые объективы, кинообъективы использовали. Изначально он был как ситком сериал, то есть мы решили сделать более художественным сериалом, поэтому использовали камеры и объективы больше, которые предназначены для художественных фильмов. Әппен әна сериалдарды көріп бар ғой, сен де сондай болып кеткесін. Мұрзаш, не? Ой, анашым, ойымдамаңызшы. Мен таласып жатқан жоқпын, таласып онда ештең істеп жатқан жоқпын. Осы үйдің перзенті ретінде өзімнің ойымды айтып жатырмын. Үлкен үй астарлы әзілге құрылған. Әр сериясынан сценаристтің айтар ойы, негізгі ұстанымы мен қоғамға бағытталған мақсаты да көрінеді. Өзі мұхиттың арғы жағында жүрсе де, еліне керек ең негізгі мақсаттарды жинай білген Мұрат Есжанның да көп еңбектенгені көрініп тұр. Ең бастысы, мұндағы кейбір кейіпкердің образы актерларға арнайылап жазылған екен. Бұл актердің сценарийге дайындалуына да көмек емес пе? Басқа съемкадан келет мысалға, қолдарыңа сценарийді берген кезде, сол сәтте тексті бір қарап, есте сақтау қабілеттері жақсы болғандықтан түсірілім тобында, түсірілім басталған кезде жақсы рөлге кіріп кетеді бір жақсы қасиеттері. Мысалға Абайға келетін болсақ, Абай өз айтады, мен кәдімгі соткадағы скриншот сияқтымын дейді қалжындап. Жақсы актермен жұмыс істеген түсірілім тобының бәріне пайдалы. Ал Жүсіп Ақшора, Дәурен Жұмаділов сияқты кәнігі актерлардың шеберлігі айтпаса да түсінікті. Олар өз кейіпкерлерінің мінездемесінен өз образын көргендей болады. Менің кейіпкерім қаршыға ол өте сондай қазақи жалпы тілмен айтқанда алаяқ. Ой, жаңа қарызды айтам. Бірігі ертең апап беремін дедің осы кез. Әшін әңгіме ғой ол жүздеге. Олардан сөйтіп құтылмасаң құтыламайсың. Баяғыда менің атым Қожа деген кино болды. Қожа қанша жерден жексұрын болғанмен де ол бірақ образы өте жағымды. Сондықтан білмеймін енді көрермендер қалай ойлайтынын, бірақ өзімнің образым тура бір сап құйылғандай келген сияқты деп ойлаймын. Менде көп достарым мен алдап күлкі қалып жатады негізінде. Өмірде де достарым, аңғалдықтарым, алданып қалған сенгіштігім сол жағына ұқсайды. Ал енді кейбір жылайтын тұстары қат келе бермейді. Мен жылау емес деп ойлаймын өзімде, енді достарым айтпаса. Үлкен үй сериалының басты рөлі болмаса да, бір серияның басты кейіпкерін айналған актерлар бар. Олар үшін отбасылық сериалға түсіп қазақы дүниенің қасынан табылғаны үлкен қуаныш. Әулеттің осы үлкен үйдің күйеу баласы мен. Күйеу баласы да қайын жұртшыл емес ау деп ойлап қолдым, себебі андасында бір көрінеді. Енді ол сценарий бойынша сондай ғой негізінде. Менің ойымша қайта-қайта көрінсе екен деймін да. Оны енді режиссер шешеді. Жаңағы не болса соған кіріп кете беретін арсыздау бір адамның кейіпкерді ойнап жатып. Енді ол менің мінезіме 90% десем де қарама қайшы деп айтсам болады. Мен мүлде ондай адам емеспін, бірақ менің бір бұл кейіпкерден ләззат алған. Адам кейде өзің болудан да шаршайсың, біреу болғың келеді. Сол мүмкіндікті мен жасай алдым, өйткені арсыз, бір сондай ұрдажық, сондай ардың күрдің адамның рөлін ойнаймын деп, мен сондай адамдардың қалай өзін сезінетінін сезініп алдым. Түсірілім алаңының баға жетпес байлығы қашанда уақыт. Бұл жерде бәрі тек минуттармен өлшенеді. Кешігуге болмайды, тәртіп қатаң қадағаланады. Команданы ерте тұрғызу таңғы 6-да ол өте ауыр болып саналады, себебі ұйқылары қанбайды, барлығы маған ренжиді, тағы 5 минут, тағы 10 минут деп, бірақ жұмыстың аты жұмыс, біз 10 минут болсын, 5 минут болсын кешіксек, мен графигімнен кешігіп қаламын, менде барлығы уақытында актерлардың келуі кетуі түсте, кім келеді, кешке кім кетеді барлығы есептеулі, сол себептен абет келу керуім керекпін. Әбетте перерыв бола қалса барлығы қор етіп ұйықтай қалатын әдеттері бар операторлардың мысалға.
Ұйықтаған жақсы ғой, бірақ бұл ғажайып кино әлемінің өзі ұйқы қанбау үшін жасалатындай. Ол Голливуд болсын, ол Болливуд болсын өзінің бір қайнауымен, өзінің абыр-сабырымен, өзінің айғай-шуымен қызықты. Ең бастысы, көздеген мақсаттан шеттеп кетпеу. Әрине, бұл жерде көп нәрсе бас режиссерге байланысты, соның жұмыс істеу қабілетіне байланысты. Ешкіммен сөзге келмей, қабақ шытпай, барлығын бір ізбен алып жүру оңай шаруа емес. Мақсат Оспановқа бұйырған қиын міндет те осы болатын. Актерлармен өте жақсы жұмыс істейді. Бір қабағын шиіп жүрген емес, барлығын тілін табалады, команданың да тілін табалады, және актерлардың да тілін табалады. Ол өте жақсы қасиет. Мақсат Оспанов ешқашан Голливудқа ұқсауға тырысқан режиссер емес, ешқашан европалық режиссерларға еліктеген режиссер емес. Оның әр фильмін алып қарасаңыз, тұнып тұрған біздің қазақи болмыс, өзіміздің рухани құндылықтарымыз көрсетіледі. Міне, Үлкен үй телесериалының екінші маусымы да тәмам болды. Көрерменге қызықты өтетін 40 минутты түгендеу үшін камераның сыртында қанша адам жүргенін қарапайым халық біле бермейді. Мұндайда фильмнің ең негізгі жеңісі де осы көрінбейтін қызмет иелеріне байланысты. Кейде ойлайды, режиссер екен, сценарист екен болды. Жоқ, ол жерде қаншама мыңдаған адам бар. Осы сериалдың өзінде 30-ға жуық адам. Күнде таңертең бірге тұрамыз, бірге тамақ ішеміз, әдетте де біргеміз. Бір отбасының балаларындай араласып, ол тек қана режиссер мен актер емес, қаншама камераның ар жағында тұрған, қазірдің өзінде ар жағында қаншама адам түсіріп тұрып осы нені. Сондықтан да бұл өзімізбен қатарлас жұмыс істеген бауырларымызға, қарындастарымызға ризамыз. Үлкен үйді өзіңіздің үлкен үйіңіздің кең бөлмесінде отырып көрсеңіз бағалайсыз. Мұнда бәрі үйлесім тапқан. Бірінші, бұл жобада елімізге белгілі актерлардың бір буыны жүр. Заманауи техникамен түсіріліп жатыр. Кино саласының үздіктері еңбектеніп жатыр. Мы хотели художественный сериал, и мы снимали уже более постановочные, то есть сложные постановочные, то есть со светом, то есть больше времени уделяли на свет, на постановку. Но все равно на поставленный нам срок мы в день вроде успели. Қанша күліп, ойнап қалжындассақ та, бұл фильмнің өте тәрбиелік мәні терен, өзімізге сабақ алатын дүниелер көп, үлкен кішіге қарамайды, барлық жас ерекшеліктеріне түсірілген фильм, телесериал барлықтарыңызға көруге кеңес беремін. Сериалдың дыбысының әрленуі де өте жоғарғы деңгейде. Түсірілім жұмыстары жүріп жатқанда аядай кабинеттен шықпай отырып ақ үлкен үйге үлкен көмек жасаған да жандар бар. Олар қазіргі кино әлемі үшін ең бағалы мамандар – дизайнерлер. Графика жасаған жігіттерге ризамын. Осы кейбір өртенген машина сияқты нәрселерді. Енді ол графика ғой көбінесе, енді шынайы өртемейміз машинаны. Көбісі ойлайды, оны шынайы өртеу үшін, сол шынайы өртегендей қылып графика келетіндей қылып шеберлікпен түсіруге тырыстық. Кейіннен осында дизайнерлер келіп өзінің жағы машина өртенгеннен кейінгі видеосын көрсетіп отыр деген сияқты. Асыл арнаның және осы үлкен үйдің ұжымына мен бір қуанышпен, мақтанышпен айта алатын нәрсем, бұл бізде шындықты әртүрлі жеткізуге болады. Асыл арнаның ұстаған, бұл жігіттердің ұжымның ұстаған бағыты сол шындықты әзіл арқылы жеткізу екен. Ондай кезде біз неге қарап тұрамыз? Біздің жолымыз сол болса. Үлкен үйдің сценарийін жазған авторға да, соны түсірген режиссерға да, соны түсірген жаңағы кинооператорларға да, жалпы осы идеяны іске асырған идея авторына да, актерларына да үлкен рахметіміз бар. Себебі біздің балашаға үлкен үй басталғаннан бастап, үлкен үй деп қуанып барып көріп, өздерінің біз жеткізе алмаған әдемі тәрбиені сол кино арқылы өздері ақ біліп алды. Үлкен үй телехикаясы өзінше бір соңғы жылдары қазақ кинематографиясында пайда болған телехикаялардың арасында орны бөлек деп айтсам да болады. Себебі оның берілу формасы бөлек біріншіден, және де оның айтар ой да бөлек. Бұл сериалды екі жастағы немереңді қолыңа алып,
10 жастағы немереңді бауырына қысып отырып ақ тамашалай бересіз. Себебі сценарист пен режиссер, яғни сіз бен біз іздеген, қоғам іздеген тәрбиені осы сериалға толық орнықтырған. Көрерменнің арқасы қой, YouTube-та қаншама просмотр дейді ғой. Просмотр жағынан алдыңғы деңгейде тұрған сериалдардың бірі. Сондықтан да біз басшыларымызға рахмет, осылай осыны ары қарай жалғастырыңдар. Көрерменнің сұрауы бойынша деген сияқты. Біз ары қарай да 3-ші сезонда бұйырса бастамақсымыз. Ендеше таңдай білетін, талғай білетін көрерменге Үлкен үйдің тағы бір маусымы тарту болатынын айтайық. Көз тіккен сайын әр адам өзін көретін, өзінің тағдырын көретін, ақсақалы асқарында аналары бастауында тұратын, қазақы тәрбиенің көкжиегі де, мына қоғамның айнасы да бәлкім осы үлкен үй шығар.